Отдай! Кому говорят, отдай! Устали гоняться за скидками? Лучшие скидки у нас. Ваша реклама со скидкой до 50% на телевидении, радио и в газете. Осенний сезон. Охота за скидками началась. 220 250 222 300. Жұманың басты жаңалықтарымен студияда Гүлвира Сейтянова, армысыздар. Биыл жасөспірімдер қылмысы екі есеге өскен. Үй тонау, бұзақылық жасайтындардың көбі аудандардан келіп, пәтер жалдап, колледждерде оқып жатқан студенттер, дейді полиция инспекторлары. Бүгін Ақтөбе мұнай және газ колледжінде жергілікті полиция қызметі, прокуратура, сот саласы қызметкерлері бірігіп жиналыс өткізді. Оған мектеп, колледж директорлары, аудандық білім бөлімдерінің басшылары қатысты. Жиналыс өткізуіміздің мақсаты қылмысты болдырмау, алдын алу, профилактикалық жұмыстарды қалай жүргізу мақсатында жүргізіліп жатыр осы жиналыс. Және де біздер оқу жылы басталғалы рейдтер жүріп жатыр. Жасөспірімдердің түнгі мезгілде заңды өкілінсіз көшеде жүруі, және де сабаққа қадағалау, кешігу, бос уақытын қалай үнемдейді, қалай өткізеді жасөспірімдер. Облыс бойынша биылдыққа тентектігімен 500 бала көзге түскен 300 тәртібі нашар отбасы анықталып отыр. Жыл басынан бері балалар мен жасөспірімдердің үстінен 116 қылмыстық іс қозғалған. Ауыр қылмыстар арасында қарақшылық, шабуыл, тонау бар. Абаттандыру және көгалдандыру ережесін бұзған кәсіпкер айыппұл төлейді. Бүгін қалалық әкімдік жанынан құрылған нөмірі 3-ші мобильдік топ өзіне бекітілген көшелерді аралады. Сауда нысандарының иелеріне ескерту жасалып, 10 күн мерзімінде олқылықты қалпына келтіру керектігі айтылды. Бұл Қаныш Сәтбаев көшесінің бойында тұрған азық түлік дүкендерінің бірі. Мобильдік топ мүшелерінің айтуынша нысанның қасбеті нашар, төбесінің сыры кеткен, қаланың көркін бұзып тұрған нысан иесіне ескерту жасалды. Әзірге айыппұл салынған мекемелер жоқ. По вашему фасаду есть незначительное замечание. Это получается, вам нужно плитка у вас порушена, плитку заменить и прилегающую территорию соответствующий порядок привести, все убраться. Қалалық әкімдік жанынан құрылған мобильдік топтың құрамында тәртіп сақшысы, басқарушы, компания өкілі мен әкімдік мамандары бар. Олар бүгін Қаныш Сәтбаев атындағы көше бойында орналасқан нысандарды тексерді. Сыртқы жарнама орнату кезінде ереже бұзғандар бар. Қалада күзгі сенбілік жұмыстары өтіп жатыр. 60 көше бекітілген, 14 қалалық мобильдік группа бағынышты аймақтарда жұмыстарын жасап жатыр. Олар қалалық абаттандыру және санитарлық тәртіп сақталуын қадағалайды. Осы Сәтбаев көшесі бойынша жаңағы уведомлениелер таратылды. Жаңағы фасадтарын, жаңағы краскілеу, жаңа алдын, жаңа прилегающий территорияларын жаңа тазалықта ұстау және де жарықтандыру ережелерін бұзбау. Ескерту жасалым жатыр. Қала әкімінің қаулысымен қаланы көгалдандыру, безендіру жөнінде арнайы штаб құрылған болатын. Сол штаб жұмысы аясында мобильдік топтар қала көшелерін аралап қадағалау жүргізуі тиіс. 14 мобильдік топ бар. Айта кетейік, күзгі сенбіліктер қараша айына дейін жалғасады. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін Нұр Отан партиясы облыстық филиалы жандағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөндегі қоғамдық кеңес кезекті отырысын өткізді. Жиында мәдени және спорт салаларында парақорлықтың алдын алу жұмыстары жайлы баяндамалар жасалуы тиіс еді. Алайда екі саланда басшылары отырысқа қатысқан жоқ. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі қоғамдық кеңестің күн тәртібінде облыстық мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасы басшысының орынбасары Ермұхан Қыдырғали, дене шынықтыру және спорт басқармасының бөлім жетекшісі Роза Шөмекеева өз ведомстволарында жемқорлықпен қалай күресіп жатқанын айтып беруі тиіс еді. Екеуі де отырыста төбе көрсетпеді. Мәдениет басқармасынан бөлім басшысы келген. Қоғамдық кеңес мүшелері оны тыңдаудан бас тартты. Ал спорттан ешкім келген жоқ. Спорт және туризм басқармасында осындай талдау жүргізген. Сол талдаудың қорытындысы бойынша 6
ұсыныс енгіздік. Сол 6 ұсыныстың бәрі де бүгінгі орындалды. Біріншісі жаңаға мына кадрларды әсіресе мына спорттық мектептердің басшыларын, олардың орынбасарларын тағайындаған кезде ашықтығын қамтамасыз ету жөнінде бүгінгі сол конкурстық комиссияларға қоғамдық ұйымдардың өкілдерін енгізілді, я ашықтығы қамтамасыз етілді деп айтуға болады. Ал енді сонымен қатар мына спорттық разрядтар берген кезде мына көзге түсіп жүрген жас спортсмендерге сол кезде де жаңа комиссияның құрамына ашықтығын әділеттігін қамтамасыз ету үшін қоғамдық ұйымдардың мүшелерін кіргізу, депутаттарды кіргізу бойынша ұсыныс енгізгенбіз, соның бәрі бүгінгі күні орындалды. Кеңес алдында сондай-ақ облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы Қабай Сәрсенғалиевті есеп беруі керек болатын. Оның орнына бөлім басшысы Ертай Жаржанов шығып, жер қатынастары саласында көрсетілетін мемлекеттік қызметтер туралы баяндады. Басқармада 11 қызмет түрі көрсетіледі. Жыл басынан бері халыққа 8000-нан астам қызмет көрсетілген. Жалпы аумағы 46 гектарды құрайтын 81 жер учаскесі сатылды. Барлық сатулар аукцион арқылы сатылады. Жерлер. Қала бойынша, мысалы, вот, аукциондар өтіп жатыр, өздеріңіз білесіздер. Вот. Тек жер заңнамасы бойынша жерлер тек қана аукцион арқылы сатылады. Бос жерлер. Мемлекеттік қызмет көрсету жөніндегі комиссияның партиялық кураторы Амангелді Есіркепов жер қатынастары бойынша қызметтердің халыққа қаншалықты жылдам көрсетілетінін сұрады. Адамды жағандай сирелденге салмау мәселесі. Келді, берді, 14 күнде алды, 30 күнде қағазын алды да жекеменшіктің қожайын деген мәселе. Осындай мәселе қараламасыз сізде? Адамға жағдай жасауға бағдарлама қойды? Бұл мемлекеттік қызметтерді автоматтандыру, осы бағытымен жұмыс істеп жатырмыз. Бір ұсыныс бердік, енді тағы да 4 мемлекеттік қызмет бойынша стандарттар келеді, соны қарастырып, тағы да неге жібереміз, ұсыныс мүмкіндік болса автоматтандыру бұл мемлекеттік қызметтерді. Осындай бағыттармен жұмыс жасап жатырмыз. Жер қатынастары басқармасының қызметкерлеріне қатысты арыз шағымдар түскен. Бөлім басшысы оның кейбірінің расталғанын мойындады. Өз қызметіне салғырт қараған 9 маман тәртіптік жауапқа тартылған. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Құдайберген Ахмет, Ғазиза және Есет Жұбановтар Мұғалжар ауданының мақтаныштары. Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде ғалым ескерткішіне тағзым ету шарасы өтті. Оған қаладағы мұғалжарлықтар қатысты. Мұғалжар өңірі тіл білімінің тұңғыш профессоры Құдайберген Жұбанов, қазақ музыкасының мэтрлері Ахмет пен Ғазиза Жұбановтар, филология ғылымдарының докторлары Асқар мен Есет Жұбановтар дүниеге келген киелі топырақ. Аудан күндерін Ақтөбеде атап өтіп жатқан мұғалжарлықтар Құдайберген Қуанұлының рухына тағзым ету үшін бүгін ғалым атын иеленген университет ауласына жиналды. Жұбановтар әулетінің ұрпағы Ардақ Жұбанова Алматыдан арнайы келген. Мен өзім Құдайберген Жұбановтың тікелей немересі болғасын, сол Мұғалжар ауданына, жаңа тұрмыс ауылына жылда барып тұрам. Сол жерде біздің бабаларымыз жатқан жері, менің өзімнің әке шешем жатқан жері өзім. Өзім қазір Алматыда тұрам, бірақ бір кезде осы университетте істедім. Жұбановтың өзертханасын басқардым. 1990 жылы Ақтөбе педагогикалық институты қазіргі университетке лингвист ғалым Құдайберген Қуанұлы Жұбановтың есімі берілді. Ал бір жылдан соң оқу орнында Есет Жұбановтың басшылығымен Жұбанов тану зертханасы ашылды. Мұнда ғалымдар профессордың қалдырған мол мұраларын жинап, зерттеп жарыққа шығарады. Құдайберген Жұбанов атындағы университет болғаннан кейін ең алдыменен Жұбанов атындағы зерттеу орталығы бар. Сол зерттеу орталығын болашақта жаңғыртамыз деп Гришина көшесінен үлкен кабинет берілді. Оны болашақта бір жаңаша кейіптегі орталыққа айналдырамыз деген ойымыз бар. Екінші мәселе Жұбанов атындағы үлкен кабинет біздің осы ғимаратымызда қазір жасақталып жатыр. Ол да мына Ақтөбе Құттымекен үлкен акция форум болған жатыр, сол форумның аясында осы кабинетті ашамыз ба деп жоспарлап отырмыз. Осы оқу орнында үздік оқитын мұғалжарлық 6 студентке бір реттік шәкіртақы тағайындалған. Аудан әкімі 20 мың теңгелік сертификаттарды бүгін табыс етті. Филология факультетінің екінші курс студенті Қалиғолла Жұлдызай Болат қызына беріледі. 300-ге жоқ біздің мұғалжарлық студент білім алып жатыр. Яғни сол ветеран болса біздің мұғалжарлықтар
осы елге, Ақтөбе қаласына дамуына үлесін қосатын біздің болашақ ұрпақ осы жерде тәрбиеленіп жатыр. Шара Жұбановтар әулетіне арналған көрме мен жалғасты. Көрмеге композитор Ахмет Жұбанов қолданған аспаптар, ескі концерт афишалары, Құдайберген Жұбановтың кітаптары, фото суреттер қойылған. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Туған жерім нұрлы елім акциясы аясында бүгін Мұғалжар ауданы мүгедектер қоғамының мүшелері облыстық мүгедектер қоғамына қайырымдылық сый жасады. Облыстық қоғамға 150 000 теңгенің сертификаты мен теледидар тапсырды. Ал Мұғалжар ауданынан келген есту сөйлеу қабілеті шектелген қыз жігіттер осындағы арбада отырған мүгедектерге тегін шаш қию, тырнақ әзірлеу қызметтерін көрсетті. Айман Болатқызы әңгімелейді. Мұғалжар ауданының күндері біздің қаламызда кешелі бері өтіп жатыр. Бүгін аудандық мүгедектер қоғамы мүшелері облыстық мүгедектер қоғамына қонаққа келді. Тағдырластар бір-біріне сый жасап қуантты. Мүгедектер қоғамының балдарын осы жаққа келіп, шаш алу және маникюр жасау сондай қызметтерді көрсетіп жатырмыз. Аудан күндеріне байланысты жасалып жатқан іс-шара. Есту сөйлеу қабілеті шектелген қыз жігіттер шаш қию, әрлеу, тырнақ бояу секілді салон қызметтерін тегін көрсетті. Оны пайдалануға келгендер қарасы көп. Хабарлағаннан кейін бізде осында Мұғалжар ауданы күні болады. Сіздер шақырып жатыр, тегін маникюр жасайды, шаш қияды, шаш әрлейді дегесін. Біз келдік қуана-қуана, қуаныштымыз бұндай шаралар болып тұрсын. Мұғалжар ауданы болашақта тек қана өрлей берсін, өней берсін. Біздің Ақтөбе облысымызды көркейтетін бір аудан болсын. Рахмет ұйымдастырғандарына бәріне. 1000 теңге ғой кемі. Одан арзаны жоқ, 1000-дан арзан. 1000-дан жоғары қарай тең болады. Жоқ, скидка жоқ. Таныстар болады енді былай арасында арзан ғана алатын. Асық. Жоқ, өзім барам мен. Үйге шақырсаң вообще қымбатқа түсінеді. Айынан бір рет барасыз ба? Иә, айдың Сонда яғы облыстық мүгедектер қоғамына мұғалжарлықтар 150 000 теңгенің сертификаты мен теледидар сыйлады. 40 шақты мүгедектер қоғамының мүшелеріне қолөнер бұйымдары тарту етілді. Бүгін сол арнайы облыс әкім тапсырмасына сәйкес туған жерім нұрлы елім акциясы Мұғалжар ауданы бастау алды. Кешеден бері қаланың бірнеше жерінде мұғалжарлықтар өзінің деңгейін көрсетіп түрлі шараларды бесіктегі баладан еңкеген қартқа көрсетіп жатыр. Оның айқын дәлелі кеше көптеген біздің Ақтөбенің қала қонақтары ризашылығын білдіртіп, біздің мұғалжарлық жерлестерге рахметін айтып жатыр. Бүгін сол кезек өзіңізге сәті түсіп келіп жатыр. Мұғалжар ауданында бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер саны 1500. Олардың арасында массаж жасау мен аяқ киім, көрпе тігу мен шаштар астырнақ әрлеумен айналысатын кәсіпкерлер бар. Айман Болатқызы, Селкен Жалина, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеде әдет ғұрып пен салт дәстүрлер атты көрме басталды. Оған 12-ші халықаралық заманауи өнер арт симпозиумының 15 мүшесі қатысып жатыр. Түркменстан, Татарстан, Венгрия суретшілерінің тың туындылары қойылған. Жанар Датқызының материалы. Көрмеге Татарстан Республикасының Елабуга қаласынан Түркия, Венгрия, Түркменстан мен Украинадан келген суретшілердің 70-ге жуық картинасы қойылды. Тақырыпқа сай Ақтөбелік суретшілердің де жұмыстарын көруге болады. Қылқалам шеберлері өз халқының салт дәстүрі мен ырым жоралғыларын бейнелеген. Біз Татарстан Республикасынан келіп отырмыз. Әдет ғұрып пен салт дәстүрлер атты көрмемізбен бірнеше елді араладық. Ақтөбеге де қуана-қуана келіп отырмыз. Қылқалам шеберлерінің жұмыстары 15-ші қазанға шейін облыстық өнер музейінде тұрады. Келіңіздер, көріңіздер. Әр халықтың салт дәстүрі мен әдет ғұрпы сол халықтың тарихын қалыптастырады. Мәселен, Татарстанның Елабуга қаласынан келген суретшілер қазан төңкерісіне дейін халық арасында кең тараған ұлттық салт дәстүрлерін суретке түсіріпті. Мәселен, татарларда сеңді шығарып салу рәсімі тойланады. Жастар өзен жағасына жиналып, баян тартып би билейді. Кейін қамыстан жасалған адам дөртейді. Маған көрме өте ұнады. Мен ойлаймын, біздің ақтөбеліктер көп келіп осы көрмеге жүреді бәрі де. Көрме бір ай болады. Балдармен келіп, немерелерімізбен келіп, бәріміз осы көрмені қарауға шақырамын. Көрмеде бұдан басқа түркімен, орыс, түріктердің де салт дәстүрінен сыр шертетін картиналарды көруге болады. Сондай-ақ ақтөбелік суретші Радина Батпенова қазақтың салт дәстүрлерін бейнелеген қыз ұзату, тұсау кесер рәсімі сынды картиналар бар. Облыстық өнер музейінде өтіп жатқан көрме бір айға созылады. Кіру тегін.
Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.